Хабарым жалғастырамыз. Павлодар қаласында ерекше білім беруді талап ететін 3147 бала бар. 2004 жылдан облыс орталығында психология, медицина және педагогикалық кеңес беретін орталық жұмыс істейді. Мекеме ерекше балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға кеңес бағдар береді. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Екі баланы тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана аты жөнін айтпауды өтінді. Павлодар қаласында осындай орталықтың бар екенін тіркеуде тұрған ауруханадан білді. Бүгін ол 6 жастағы баланы жетектеп кеңес алуға келді. Себебі кіші қызы биыл мектепке барады. Мында келіп отырған себебім кіші қызым ауырқынып тұр. Денсаулығы жағынан. Енді бүгін поликлиника, бірінші поликлиникаға барып, на центрге келдім. Мен сол жолдама алуға бірінші класқа бару үшін соны нәтижені күтіп отырмын. Орталықта күнделікті психолог, дефектолог, логопед, сурдопедагог, тифлопедагог және әлеуметтік педагог жұмыс істейді. Күн сайын 12 бала ата-анасымен консультация алып бағдар алады. Осында балаларды арнайы балабақшалар мен мектептерге орналастыру жайында кеңес береді. Бір өкініштісі мамандардың айтуынша, денсаулығында ақаулықтары бар балалар жыл сайын артып келетінін айтады. Балаларды оқытуға арналған бағдарламаны анықтаймыз. Содан кейін балалар ата-аналарға кеңес береміз. Және де тек қана мектептерде балабақшаларда емес, аутизм центрінің орталығында және көмек көрсететін орталықтарға да балаларды жібереміз. Өкінішке орай, қазір осы ауытқуы бар балалар саны көбейіп келіп жатыр. Сондықтан ата-аналарға айтарымыз, уақытты өткізіп алмаңыздар. Өйткені балаға ертеден бастап көмек көрсетеңіздер, ол өте жақсы болады. Сол балаға көмек көрсету үшін біз орталыққа келіп, дер кезінде ертерек көмек алсаңыздар, біз бағдар беріп. Консультацияны 10 маман жүргізеді. Олар медициналық мекемелерге жолдама береді. Қазіргі уақытта Павлодар қаласына ерекше балаларға оқу тәлім беретін 10-нан аса мекеме бар. Басты бағдар бұл балымен тыңғылықты жұмыс жасап, қойылған диагнозды алып тастау. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.